Елімізде «Таза Қазақстан» науқаны жалғасуда. Бұл шараға жасыл ел сарбаздарда белсене атсалысып, шахарымыздың көшелерін тазалау жұмыстарын бастады. Толығырақ тілші әңгімесінде. Қала студенттері бастамаға білек сыбана кірісті. Олардың қатарында жасыл ел сарбаздары да бар. Белсенділер Конституция алаңында гүлдер отырғызып, абаттандыру жұмыстарын жүргізді. Также еще бойцы нашего отряда «Эколайф», «Жасуэль». Қазір біздің жасақ аталған науқанға атсалысып жүр. Акцияның мақсаты облыс орталығының табиғатын күтіп, сенбіліктер ұйымдастыру. Сонымен қатар ескерткіштер маңы да жиналады. Организовой субботники. Жас келсе іске демекші отряд сарбаздары көгалдандыру, абаттандыру құрылыс жұмыстарын атқарады. Әр жасақтың командирлері бар. Абаттандырумен қатар сарбаздар сол көшелерді бақылауда ұстамақ. Осы біз «Эколайф» отряды «Таза Қазақстан» акциясында қатысып жатырмыз. Осы акциясының басты мақсаты осы біздің қаламызды тазарту және жанарту. Және мен жастарды осы акциясында қатысуға шақырам. Науқан аясында сарбаздар келешекте ағаш отырғызуды да қолға алмақ. Салтанат Бауыржанқызы, Евгений Олейник, Ертіс ақпарат.